Құмар ойындарға қатысты заңға өзгертулер енгізілуі мүмкін. Мұндай ұсыныстарды Нұр Отан партиясы әзірлеп жатыр. Олар бүгін ойын құмарлықтың жолы өмірге татитын бәсеке атты пікірталас кезінде таныстырылды. Әсіресе жарнама беру ережелері өзгертілмек. Басты мақсат ақшаны бәске тігу табыс көзі емес, демалу немесе уақыт өткізудің тәсілі екенін халыққа жеткізу міндеті тұр. Букмекерлік мекемелер тұрғын үйлердің ғимараттарында орналаспауы тиіс. Сондай-ақ білім беру орындары мен ломбардтардан да қашық болуы керек. Осындай өзекті мәселелерді ретке келтіру арқылы тұрғындардың құмар ойындарына деген тәуелділігін азайтуға болады, дейді мамандар. У нас, к сожалению, не идеальный. Өкінішке орай, құмар ойындар тұрғысынан алғанда біздің заңда шикіліктер бар. Тіпті мемлекет олардың кәсібін қадағалауға қауқарсыз болып отыр. Мәселен, олардың жұмысын тексеретін құзыретті органда 3-4 адам ғана жұмыс істейді. Әрине, олар республика бойынша жағдайды толық қадағалап отыра алмайды. Сондықтан біз осал тұстардың барлығын есепке алып, бірқатар жаңа ұсыныстар дайындап отырмыз.